Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы жиынтық бағалау үдерісі. Жиынтық бағалау үдерісі бөлім ортақ тақырып және 90 бойынша жиынтық бағалауды ұйымдастыру. Біз өткен дәрістерімізде тоқталған болатынбыз критериалды бағалауға, жалпы критериалды бағалау моделінің технологиясына тоқталғанбыз. Критериалды бағалаудың екі үлкен түрі бар дегенбіз. Қалыптастырушы бағалау, жиынтық бағалау деген. Соның ішінде бүгін біз жиынтық бағалаумен танысатын боламыз. Жиынтық бағалау дегеніміз бұл белгілі бір оқу кезеңін 90 триместр оқу жылы, орта білім деңгейі, сондай ақ оқу бағдарламаларындағы бөлімдер, ортақ тақырыптарды аяқтаған кезде балл және баға қою арқылы жүргізілетін бағалау түрі. Жиынтық бағалаулармен қарай тағы да бірнеше бөліктерге бөлінеді. Бөлім ортақ тақырып бойынша жиынтық бағалау, 90-лық жиынтық бағалау, білім беру деңгейі бойынша жиынтық бағалау. Қалыптастырушы бағалау оқушы мен мұғалім арасындағы кері байланысты қамтамасыз ететін болса, жиынтық бағалау белгілі бір оқу кезеңі 90 триместр оқу жылы аяқталғанда оқу бағдарламасындағы бөлімдер, ортақ тақырыптар бойынша балл және баға қою арқылы өткізіледі. Бөлім ортақ тақырыптар бойынша жиынтық бағалау әр 90-да 2-3 рет өткізетін мұғалім. 90-лық жиынтық бағалауды әр 90-да аяқтаған кезде өткізетін мұғалім. Білім беру деңгейлерінің соңындағы жиынтық бағалауды бастауыш, негізгі және жоғары сыныпты аяқтаған кезде сыртқы ұйым өткізеді. Қалыптастырушы бағалау үдерісі. Үш кезеңнен тұрады: жоспарлау, ұйымдастыру, өткізу. Жоспарлау кезеңінде оқу мақсаттарын талдау және оқу бағдарламасына сәйкес бағалау критерийлерін анықтау, қол жеткізген нәтижені анықтайтын бағалау құралдарын анықтау, оқыту әдістерін жоспарлау, сабақ жоспарын құру. Ұйымдастыру кезеңінде бағалау критерийлеріне сәйкес тапсырмалар дайындалады, тапсырмаларға дескрипторлар құрастырылады, кері байланыс ұсыну түрлері анықталады. Өткізу кезеңінде оқу үдерісін түзетуге қажетті ақпараттарды жинайды. Оқушылар мен ата-аналарға кері байланыс ұсынылады. Жиынтық бағалау үдерісінде үш кезең, онда да жоспарлау, ұйымдастыру, өткізу. Жоспарлау кезеңінде пәннен сынып бойынша оқу бағдарламасына сәйкес бағалау үдерісін өткізу саны анықталады. Ғылыми, жаратылыс және тілдік пәндер бойынша, бөлімдер бойынша, әлеуметтік гуманитарлық пәндерден ортақ тақырыптар бойынша. Ұйымдастыру кезеңінде бағалау критерийлеріне сәйкес тапсырмалар дайындалады. Бөлім ортақ тақырып және 90 бойынша жиынтық бағалаулар үшін дескрипторлар мен ұпайлар анықталады. Өткізу кезеңінде бөлім ортақ тақырып бойынша жиынтық бағалау өткізіледі. 90 бойынша жиынтық бағалау өткізеді мұғалім және білім деңгейі бойынша жиынтық бағалау өткізіледі. Бөлім ортақ тақырып бойынша жиынтық бағалауға арналған тапсырманы дайындау алгоритмі. Ол алгоритм міне мынадай схемамен беріледі. Бөлім, оқу мақсаттары, бағалау критерийлері, ойлау дағдыларының деңгейлері, одан кейін бағалау критерийлерінен кейін түрлі деңгейдегі тапсырмалар, критерийлерге байланысты дескрипторлар, балдар, сосын рубрикалар. Бөлім ортақ тақырып бойынша жиынтық бағалау тапсырмаларын дайындау. Бөлім ортақ тақырыптар бойынша жиынтық бағалау тапсырмаларын құрастыру кезеңінде мұғалім жиынтық бағалауға қатысты әдістемелік ұсынысты көрсетілген үлгілерді қолдануына болады. Бұдан басқа мұғалімге келесі алгоритмдерге сәйкес өз бетінше бағалау құралдарын құрастыру ұсынылады. Оқу бағдарламасы, бөлім ортақ тақырып бойынша оқу мақсаттарын іріктеу, жиынтық бағалауда тексерілетін оқу мақсаттарына сәйкес бағалау критерийлерін анықтау, ойлау дағдыларының деңгейлерімен сәйкестендіру, ойлау дағдыларының деңгейлеріне сәйкес келетін тексерілетін критерийлердің оқу мақсаттарының мазмұнын қамтитын бір немесе бірнеше тапсырмалар дайындау, әр тапсырмаға дескрипторлар құрастыру, білім алушыларға олардың ата-аналарына жиынтық бағалау нәтижелерін ұсыну үшін бөлім ортақ тақырыптар бойынша жиынтық бағалауға рубрикалар құрастыру. Осылайша мұғалім бөлім немесе ортақ тақырыптар бойынша жиынтық бағалауды жоспарлау кезеңінде оқу мақсаттарының негізгілерін көрсететін
ойлау дағдыларының деңгейлеріне сәйкес екенін белгілейтін бағалау критерийлерін анықтайды. БЖБ үшін максималды балл түрлері бақылау, практикалық, шығармашылық жұмыс, жоба, ауызша сұрау, эссе және тағы басқалар сабақта БЖБ-ны өткізу және БЖБ-ны орында уақыты нақты айтылмайды. 90-лық және БЖБ бойынша қорытынды балды қою кезеңінде түзетілген жерлер сондай оқу тапсырмалары мен тапсырма шарттарының ресімделу сапасы есепке алынбайды. Аптасына 1 сағат оқу жүктемесі бойынша 90-лық БЖБ 2-ден артық өткізілмеуі қажет. 90-да 3 немесе одан да көп бөлімдер оқытылатын болса, пәндердің ерекшеліктеріне және оқу мақсаттарының санын ескере отырып, бөлімдерді біріктіреді. БЖБ 90-ның екінші шартысында бір рет, ол аяқталғанға дейін кем дегенде 2 апта бұрын 90 сайын бір бөлімді ортақ тақырыпта оқығаннан кейін өткізіледі. Оны 2 кезеңмен жүргізуге болады. Бөлім ортақ тақырыпта жиынтық бағалау нәтижесі бойынша кері байланыс ұсыну үшін қолданылатын оқушылардың оқу жетістіктері деңгейлерінің сипаттамасы төменгі мына таблицада келтірілген кестеде. Бұнда деңгейлер төмен деңгей, орта деңгей, жоғары деңгей, сосын Блум таксономиясы, көлу және түсіну, қолдану, талдау, синтез, бағалау. 5 балдық шкалаға ауыстырудағы және болжамдық баға келтірілген. ТЖБ 90 аяғында өткізіліп, бал немесе бал және баға қою арқылы оқушының білімі, дағдысы, түсінуі туралы дәлелдемелерін көрсетеді. ТЖБ түрлі бақылау және тексеру жұмыстарын ұйымдастыру арқылы өткізіледі. ТЖБ-ны құрастыруда оның білу мен түсінуді қолдану дағдыларымен ғана шектелмей, оқушының жоғарғы деңгейдегі ойлау қабілетін, анализ, синтез және баға беруін анықтауға мүмкіндік беретін тапсырмаларды қамтуы маңызды екендігін ескерген жөн. ТЖБ-ға арналған тапсырмалар үлгілері әдістемелік нұсқаулықтарда беріледі. Дегенмен әр мектеп жиынтық бағалау тапсырмаларын өз еркімен дайындай алады. Мұғалімге көмек ретінде жиынтық бағалаудың тапсырмалары жинақталған базасында қолданылуы мүмкін. Оқу жылының басында мектептегі әдістемелік бірлестікте оқу жылына арналып жасалған бағалау жоспары әзірленеді. 90-лық жиынтық бағалау тапсырмаларын құрастыру алгоритмі. Оқу бағдарламасына және 90-лық жиынтық бағалау спецификасына шолу жасалады. Тапсырмалардың ұзақтығын және балы ескеріледі. Тапсырмаларды спецификацияға сәйкес құрастырады. Бал қою кестесін құрастырады. ТЖБ-ны өткізу. ТЖБ-ны өткізу бойынша спецификация бар, арнайы бұл құжат оқу мақсаттарының сипаттамасынан, тест құрылымынан, тест өткізудің негізгі талаптарынан, бал қою кестесінен және тапсырмалар үлгісінен тұрады. Спецификация талаптары 90-лық жиынтық бағалау спецификациясы білім беру бағдарламасы мен оқу жоспарына сәйкес құрастырылады. Жиынтық жұмысының ұзақтығын белгілеу үшін пән бойынша апталық жүктемені есепке алу ұсынылады. Барлық пәндер үшін ТЖБ уақыты 40 минут бір сабақ өткізу ұсынылады. Жиынтық жұмысының жалпы балл саны барлық 90-дар үшін бірдей сақталады. 1-ші, 4-ші, 90-дар. 5-ші, 7-ші сыныптар үшін 20-30 балл. Спецификацияда берілген тапсырмалар мен балл қою үлгілерінің ұсынылған сипаттамалары бар. Пәндердің күрделілігін ескере отырып, бір күнде ТЖБ-ны 3 пән бойынша өткізуге рұқсат етіледі. Және 90-ның аяқталуының соңғы күнінде өткізілмейді. Үйде оқитын оқушыны бағалау кезінде мұғалім үйде оқитын оқушының оқыған оқу материалдары мен жүктемесін ескере отырып, дифференциалды және немесе жеке тапсырма құрастырады. Мұғалім айрықша оқу қажеттіліктері бар оқушыларды бағалау кезінде дифференциалды және немесе жеке тапсырмаларды пайдаланады, сондай-ақ тәжірибе алушының ерекшеліктерін ескере отырып, бағалау критерийлерін өзгертеді. Бөлім ортақ тақырып бойынша жиынтық бағалау және 90-дық жиынтық бағалау арасындағы ұқсастық пен айырмашылықты Венн диаграммасы бойынша талдау. Қалыптастырушы бағалау мен және бағалау ерекше жиынтық бағалау ерекшеліктері.
Жоспарлау кезеңінде қалыптастырушы бағалау бойынша оқу мақсаттарын талдау, оқу жоспары бойынша бағалау критерийлерін анықтау, бағалау тәсілдерін немесе бағалау құралдарын анықтау, оқыту әдістерін жоспарлау, сабақ жоспарын құру. Жиынтық бағалау бойынша бұл кезеңде оқу жылы бойынша бақылау кезеңдері, әдістер мен жиынтық бағалаудың барлық түрі бойынша бақылау тапсырмалары көрсетілген жиынтық бағалау жоспарын құру. Пән және сынып бойынша оқу бағдарламасына сәйкес өткізілетін жиынтық бағалау санын анықтау. Ұйымдастыру кезеңінде қалыптастырушы бағалау бойынша бағалау критерийлеріне сәйкес тапсырмалар дайындау, тапсырмаларға дескрипторлар анықтау, кері байланыс түрлерін анықтау. Жиынтық бағалау бойынша бұл кезеңде бағалау критерийлеріне сәйкес бақылау тапсырмаларын дайындау, бөлім ортақ тақырып 90 бойынша жиынтық бағалауға арналған тапсырмаларға дескрипторлар құрастыру, балл санын белгілеу. Өткізу кезеңінде қалыптастырушы бағалау бойынша оқу үдерісін түзету үшін ақпараттар жинау, оқушылар және ата-аналарға кері байланыс беру. Жиынтық бағалау бойынша бұл кезеңде бөлім ортақ тақырып бойынша жиынтық бағалайды мұғалім, 90-дық жиынтық бағалау өткізеді мұғалім, білім деңгейін жиынтық бағалайды. Жиынтық бағалау үдерісі бөлім ортақ тақырып бойынша және 90 бойынша. Бөлім ортақ тақырып бойынша бөлім бойынша оқу мақсаттарын қамтиды, 90 бойынша 90-дағы барлық бөлімдерде оқу мақсаттарын қамтиды. Бөлім ортақ тақырып бойынша жаратылыстану және тілдік пәндерден бөлімдер бойынша әлеуметтік гуманитарлық пәндерден ортақ тақырып бойынша ұйымдастырылады. 90 бойынша да осылай. Бөлім ортақ тақырып бойынша 5-20 минут уақыт берілсе, 90 бойынша сабаққа берілген уақытта орындалады. Бөлім ортақ тақырып бойынша балл дескрипторларға сәйкес қойылады. 90 бойынша жиынтық бағалау спецификасына сәйкес өтеді. Бөлім ортақ тақырып бойынша оқу жетістіктерінің деңгейлері бойынша төмен, орта, жоғары кері байланыс беріледі. 90 бойынша нәтижесі балл қою ережесіне сәйкес қойылады. Және соңғы 90-дық бағаға әсер етеді. Екеуінде де, яғни бөлім ортақ тақырып бойынша, 90 бойынша жиынтық бағалауда 90-дық бағаға 50% әсер етеді. 90-дық жиынтық бағалауды модерациялау үдерісі белгілі бір тәртіппен жүргізіледі. Модерацияға дейін, модерация кезінде, модерациядан кейін. Модерацияға дейін жиынтық бағалау жұмыстарын балл қою кестесіне сәйкес бағалайды. Балдар қарындашпен қойылады. Жиынтық бағалау жұмыстары іріктелініп алынады. Жеке мәліметтерді шифрлайды, жұмыстардың көшірмелерін дайындайды. А модерация кезінде жұмыс қорытындысын ұжымда талқылайды. Қажет болған жағдайда нәтижелерге немесе балл қою кестесіне өзгерістер енгізіледі, отырыс хаттамасына қол қояды. Модерациядан кейін білім алушылардың жұмыстарын қайта қарайды, балдарды жоғарылатуы немесе төмендетуі мүмкін, соңғы нақты балдар қаламмен қойылады, нақты балл электрондық журналға қойылады. Модерацияны тиімді өткізу үшін жасалатын жағдайлар. Ынтымақтастық мәдениеті, ашық және айқын қарым-қатынас, тиімді кері байланыс және кәсіби қолдау. Оқушылардың оқу жетістіктері нәтижелерін тіркеу, бөлім ортақ тақырып бойынша балл қою келесі кестеде сипатталған. Оқу жетістігі деңгейі бойынша төмен, орта, жоғары деңгей сипаттама берілген әрбір деңгей бойынша. Бұл кестеде 5 балдық шкалаға ауыстырғандағы болжамдық баға көрсетілген. 90-дық және жылдық бағаны есептеу. Жиынтық бағалау пайыздық мөлшері. Бөлім ортақ тақырыптар бойынша жиынтық бағалау 50%, 90 бойынша жиынтық бағалау 50%, сонымен 90 бойынша қорытынды баға 100%. Оқушылардың 90-дық бағасын есептеу үлгісі. Бұл жерде бірінші бөлім, екінші бөлім, үшінші бөлім, ортақ тақырып бойынша жиынтық бағалаудың балы, үш бөлім бойынша 50%, 90-дық жиынтық бағалаудың балы 50%. Сонымен 90-дық баға 100% болады. Жылдық баға бойынша 4-ші 90-дық жиынтық бағалау балдары 50%, барлық 90-дық жиынтық бағалаудың қорытындысы 50%.
сонда жылдық баға 100%. Енді балды бағаға ауыстыру шәкілі, бұнда бастауыш мектеп бойынша, негізгі мектеп бойынша көрсетілген. Балдың пайыздық мазмұны 1%-дан 39%-ға дейін қанағаттанғысыз, 2 деген баға. 40%-дан 59%-ға дейінгі қанағаттанарлық 3 деген баға. 60%-дан 80%-ға дейін жақсы 4 деген баға. 81%-дан 100%-ға дейін өте жақсы 5 деген бағаға ие болады. Дәріс аяқталды. Назарларыңызға рахмет.